Так, генератор пароль питонда. Питонда генератор пароль істейміз. Ол үшін осындай скрипт істеп қойын. Так, ішіне исходный кодына крик. Исходный коды осындай. Мына жерге ұзындығы парольдің. Сосын кішкентай әріп, бұл жерге мысалы кішкентай әріпті өшіріп тастасаңыз болады. Сосын үлкен әріптер. Сосын спецсимвол. Или өшіріп тастасаңыз болады біреуінің өзін, мысалы любой біреуін. Қазір по умолчанию true болғасын алып тастаймын. Ұзындығы 10 деп қойдым. Өзіңіз білесіз, нешеу болғыңыз келеді. Сохранить етем. И мына жерге cmd деп жазам. Осы жерге. Именно питонды запускать етеміз скриптті. Міне осылай запускать етесіз. Py, сосын пробел genpass.py деген скрипттің атын жазасыз. Так, каждый раз әртүрлі пароль. Бұл пароль не безопасный и надежный деп сондай пароль.